Ақтөбе облысының Қызылжар ауылында үй өртеніп, ішінде екі бала қалып қойған. Оқиға болған кезде олардың ата-анасы жұмыста, ал ересек тағы екі бала мектепте болған көрінеді. Өрт үйдің 8 шаршы метр аумағын шарпыған. Ал төрттен енді асқан егіздер иістеп көз жұмған. Медициналық көмек көрсетілгенмен аман алып қалу мүмкін болмады. Қобда ауданына қарайтын ауылдағы үйден шыққан өрт жергілікті еріктілер күшімен сөндірілген. Себебі жақын маңдағы өрт сөндіру бөлімі 80 шақырым қашықтықта орналасқан. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің айтуынша, өрт электр желілерінің қысқа тұйықталуынан болған. Төбесі өртенген, кішкене үйдің сосын ол шоқтары полға түсіп, линолеум өртенген, ол сол линолеумға байланысты, ол газға іс байланысты, балдар сонымен уланған, и сол себептен осындай оқиға тіркеліп отыр. Нақты себебі әлі анықталмады, қазіргі кезде тергеу бәрі жүргізіліп отыр, экспертиза бәрі тағайындалып отыр.